Жас мамандарды жұмыспен қамту күн тәртібінен түспек емес. Махамбет Өтемісұл атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті өз түлектерін жұмысқа орналастыру бағытында түрлі шаралар өткізуді дәстүрге енгізген. Бұл жолы да осы тақырыпта дөңгелек үстел өткізіп, шараға 50-ден астам жұмыс беруші мекемелердің жетекшілері қатысты. Дөңгелек үстел барысында жоғары оқу орындарының түлектерін жұмыспен қамтудың жолдары жан-жақты талқыланды. Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктер атты жолдауында еңбек нарығына сәйкес жаңа мамандықтарға оқыту анық айтылғаны белгілі. Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті осы тұрғыда мүмкіндіктерін жүзеге асыра отырып, негізгі және қосымша білім беру бағдарламаларының сапасын арттыру мен мазмұнын жаңарту жолында жұмыстарын жандандыра түскен. Биылғы жылы осы оқу орнын 1389 түлек тәмамдап, жұмысқа орналасулары тиіс. Олардың 1006 күндізгі бөлім түлектері. Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті жоғары білімді кәсіби мамандар даярлау, сараман уақытында жас мамандарды сынақтан өткізіп, алдағы уақытта жұмысқа орналастыру басты мақсат болып отыр. Университет түлектерін мамандықтарына сай жұмыспен қамту жөнінде елімізде 84% құрап алдыңғы орындардан көрінуде. Шара барысында 2018 жылғы оқу орнын бітіретін студенттерге қажеттілік мәселелері кеңінен талқыланып, оларды шешу жолдары қарастырылды. Бұл дөңгелек үстелдің негізгі мақсаты жұмыс берушілермен негізінен пікір алмасу, тәжірибе алмасу және болашақта істелетін жұмыстардың бағыттарын айқында болып табылады. Бұл шараға облыс және қала көлеміндегі түрлі департаменттер, түрлі басқармалар және әртүрлі бөлімдердің 50-ден астам жұмыс беруші шақырылды.